Ұлыбритания өзендері арнасынан асып, тасқын салдарынан мыңдаған жан баспанасыз қалды. Мектеп пен ауруханалар жабылып, көлік қатынасы қиындап кетті. Үкімет басшысы Дэвид Кэмерон жағдайдың бұдан да қиындай түсетінін ескертті. Ұлыбританияның 200 ауданында тағы да төтенше жағдай жарияланып, су басу қаупі арта түсті. Жойқын жел мен толассыз жауын өткен жылдың қараша айында басталып, соңғы уақытта тіптен үдеп кеткен. Елдің оңтүстігі мен оңтүстік-батысы және орталығындағы бірнеше аудан толықтай топан су астында қалды. Метеорологтар болса, мұндай жағдай ең соңғы рет 150 жыл бұрын ғана болғанын айтады. Сомерсен графтығының Анси қаласының тұрғыны Руби Смит су деңгейі сәт сайын көз алдымызда көтеріліп барады дейді. Оның отбасы осы елді мекеннің барлық тұрғындарымен бірге қауіпсіз жерге көшіріледі. Жағдай сағат сайын күрделеніп барады. Барлық дүниеміз суда қалды. Әзірге мына қонысты паналап отырмыз. Әрі қарай не боларын білмейміз. Көп елді мекендер қазір қаңырап қалған. Халық баспанасын тастап, қауіпсіз жерді сауғалап кетуде. Тила мен Джулида Лондонға тасқыннан қатты зардап шеккен Стейс қалашығынан келді. Үйіміздің қазіргі жағдай не болып жатқанда білмейміз. Жастар бір амалын табар, бірақ біздің қалада қариялар көп, оларға өте қиын. Үйлерін тастап кетуге келіспей отырғандар да бар. Мәселен, Сомерсен тұрғындарының бірі баспанасын тастамаймын деп айналасына жарты метрлік бөгет жасаған. Алайда тілсіз жау қарқынына төтеп бере алмай, өзімен бірге отбасы да суға кете жаздады. Табиғаттың тосын мінезі тас жол мен темір жолдардың да жабылуына себеп болуда. Шығын көлемі жүздеген миллион фунтқа жетеді. Жағдайымыз жан түршігерлік күйде, халықтың көпшілігінің дүниелері сақтандырылмаған, яғни олар өз шығындарына өтемақы сұрай алмайды. Оның үстіне заман қиындап кетті. Жұмыссыздық дағдарыс жайлаған. Құтқару жұмыстарына мыңдаған еріктілер, 2000-ден астам британ әскері және әртүрлі қызмет мамандары жұмылдырылды. Бұл қыстек Ұлыбритания үшін ғана емес, сондай-ақ Еуропаның көп бөлігіне ауыртпалық салуда. Жуырда ғана Францияны су басты, Германия еліне қалың қар жауды, сондай-ақ табиғаттың тосын құбылысынан Словения, Португалия және Испания елдері де зардап шекті.